Жан, осы сана ерніңе бірдеңе салдырғансың ба бұрын? Бір филлер құйдырған ғой. Шынын айтады, өзіміз ақ қой. Бапты, үшеу. Үшеу ма? Қайта ана мұрын өзіңкі ғой, иә? Жоқ, бүйтіп сәл бүйтіп тарттырған ғой. Бұрын шошқа болғансың ба? Анау көзің өзіңкі шығар қайта, иә? Мойнай салайын ба? Жіп тарттырған ғой нитка. Бұрын адам болғансың ба негізі? Қайта ана шашың өзіңкі шығар, иә, сап сары? Жоқ, жалғанған ғой, тақырбаспын ғой мен. Шынын айта салшы, бұрын еркек болғансың ғой, иә? Жоқ. Жоқ. Жан, тарифке ақша берші, бір тиын қалмады ше. Конечно, қалмайды. Тиынның бар, мына денеңде жүр ғой ақшаң бар. Ана тариф про дейтін бар ше, тариф 2990 теңгеден басталады. Актив, Билайн, Алтел, любой нөмірге қосып береді. Гигабайттар бітпейді ше, содан саласың, 2-3 битті қосып береді. Рахмет. Ой. Когда мамаң айтқан қызды сәл ұнатып, асығып сырға салып қойдың. Қалайсың? Сырғанған сен? Ламборджини жедім. Е, сен жындысың ба? Аманаттық бердік қой, ертең тұрмысқа шығамыз деп тақтық қой. Ойбай, не болып әпере саласың ғой сонша әңгіме қылып оны? Е, не ішіп жатыр машинадан? Е, жаңа темекі шеккен ше, соның иісі шығар. Тамақтан кейін зор кетеді да, парламент сильвер деген. Е, бай, айтпайсың ба бұрын темекі шегетін, сырға салмайтын едім ғой мен. Ринат, сол айтатын нәрсе ма? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Е, мынау кім? Жігітім ғой. Сен қуасың ба? Айтпайсың ба ертерек, сырға салмайтын едім ғой. Бля, Ринат, неғып жыр қылып жібердің? Сол айтатын нәрсе ма енді? Ебать, айтатын нәрсе ғой. Ертең бірге тұрмайтын шығармыз үшеуміз. О, бірге тұратын болдық. Ит алып қойдым саған. Yes. Мынаны тариф салып берші. Е, оның өздеріне сабалассаңдаршы. Тариф про дейтін бар ше, 2990 теңгеден басталады тариф. Актив, Билайн, Теле2, любой нөмірге салып береді. 2-3 минутта қосып береді ше. Арзан ше, короче. Рахмет, брат. Сен қалай ішкенсің? Жалпы түсініп тұрсың ба, мен сырға салып қойғанмын, былай негізі миыңа бірдеңе барып жатыр ма? Не болыпты, брат? Е, сен сәл ойланып көрсей, онда мен бәйбішесі еш, мен ажырасамын еш, давай. Онда мен сенімен бірге барамын, брат. Когда әпшеңмен жігітпен кездесуге бардың? Е, әпше. Не? Е, түріңіз ондай емес еді ғой сіздің. Қазір жездеңмен жолығуға барамын. Нервыма тиіп, бір бәле айтып тұрма, түсіндің ба? Қалайсың, жаным? Қалайсыз, отағасы? Жақсы. Бүгін қайда барамыз? А, біз бірінші мешітке барамыз, сосын кітапханаға барып кітап оқимыз. Ой, ақылдымсың. Жарайды. Жан. Ау. Осы ше, біз ана опыртып шұбыртып 1000 адамға той жасамай, сол ақшаны қайта өзімізге инвестицияға құймаймыз ба, иә? Жан, маған тариф салып берші. Болды, қанша болады ол? 27 ақ мың теңге. Е, жындысыңдар ма сендер? Е, тариф прода 2990 теңгеден басталады тариф. Актив, Билайн, Алтел, любой нөмірге шақырып береді ше. 2-3 минутта қосып береді, содан сабаласыңдаршы. Жезде, шыныңызды айтыңыз, сен әпшенің қай жеріне ғашық болдыңыз? Мінезіне ғашық болдым. Ақылдылығына ғашық болдым. Мектеп оқымаған ғой. Адалдығына ғашық болдым ғой мен. Тоқаевпен ғана жүрмеген ғой. Қылығына ғашық болдым ғой.